Ал Ақтауда көп балалы аналар мен мүгедектер қоғамдық көлікте тегін жүру мүмкіндігінен айырылды. Бұған себеп осы санаттағы тұрғындарға берілетін жол билеті өткен желтоқсаннан бері қолданыстан алынған. Кәсіпкерлер автопаркке келген шығындарды өтеу үшін осындай шешім қабылдағандықтарын алға тартуда. Тілшіміз Талғат Исламұлы мәселені зерттеп көрген еді. Көру қабілетінен айырылған Елена есімді қала тұрғыны жұмысқа инва таксимен емес автобуспен барғанды жөн санайды. Айтуынша, мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған машина көп жағдайда бос болмайды. Есесіне қоғамды көлікте көппен бірге жүрген көңілді. Кондуктордан енді мұндай жеңілдіктің биыл алынып тасталғанын естіп, көңіл жабырқап қалды. Я думаю, это неправильно, потому что өзім психолог болған соң жұмыс бабымен қоғамдық көлікке күніне бірнеше рет мінем. Алатын пенсиям да көп емес. Күніне 100 теңге үнемдесем де қуанам. Мен секілді адамдарға қиын болатын болды. Бар жоғы 2-3 мың теңгеге өскен зейнетақыны енді автобусқа жұмсайтын болдым. Автопарктер иелерінде жағдайы жетісіп тұрған жоқ. Олар ұсынған жеңілдікпен жол жүру мүмкіндігін 13 мыңнан астам қала тұрғыны 2010 жылдан бері пайдаланып келді. Олар заң бойынша жолақыны субсидиялаумен жергілікті әкімдік айналысуы қажет деп санайды. Алайда бұл мақсатқа қала бюджетінен қаржы бөлінбеген. Қалғандары бірінші, екінші топтағы мүгедектер, бала жастағы мүгедектер, Чернобылға қатысқандар, Ақтау қаласының құрметті азаматтары, көп балалы аналар, енді оларға енді үкімет жағынан тарапынан субсидия бөлінеді. Субсидия бөлінеді. Оған қазір субсидия қарастырылды. Оның алдымен бізге жаңа электронды билеттер өндейді. Сонымен жүру басталады, соны кіргіземіз. Одан кейін барып әр осал топтағы адамдарға өздеріне жеке проездный билеттер шығарып береміз. Әкімдік қызметкерінің сөзіне сенсек, көп балалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі жандары наурыз айынан бастап автобуста тегін жүру мүмкіндігіне ие болады. Жалпы Ақтау еліміз бойынша жолақысы ең арзан қалам. Қоғамдық көлікте жүру құны мұнда 20 теңгеден аспайды. Сондықтан биыл жолақыны қымбаттауы мүмкін. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, хабар Ақтаудан.